ассалаумалейкум қадірменді қазақ елі бүгін 2022 жылдың маусым айының 11 бірі жақыннан бері ербол дәулетбектің ә, еуропаға барып мен осы геноцид қытайдың геноцидін жеткіздім Мен ертіп барған лагерь куәгерлері куәлік берді менің сөзім ғана қытайдың қылмысын ашты ә, мен апарған куәгерлер ғана халықарада нағыз куәгер болып саналады басқаларнікі тек әшейін деп осы біздің а, неше ондаған тіпті жүзді арта куәгерлеріміздің куәлігін жоққа шығарып нағыз ата жұрттың неше жылдан бергі еңбегін иемденіп кеткісі келіп отырған сыңайын байқатқан бір аудиолар тарап жүр екен мен осы аудиоларға жауап бере кеткім келіп отыр ербол дәулетбек екеумізді 2019 мың он тоғызыншы қазан айының төрті күні азаттық радиосы тікелей эфирге ә, сұхбатқа шақырды яғни сөзсайыс сол сөз сайыстың ә, соңына таман ә, сол ә, сұхбатты жүргізіп отырған қасым аманжол азаттық журналисі ә, бір видеоролик қосты ол видеороликта ә, қазақстанның сол кездегі ә, қазірде сыртқы істер министрі тілеуберді мұхтар мынандай сөз сөйледі қытай жағынан біз анықтадық қытай лагерінде қазақтың бәрі босап шығыпты ешқандай Ө, қазақ енді қытай лагерінде қытай концлагерінде отырған жоқ қытайдың бәрі босап шықты деді ал ә, содан іле шала қасым аманжол екеумізге сұрақ тастады сендер не дейсіңдер деп сол кезде ербол дәулетбек иә иә қытайдың концлагерінде бірде бір қазақ қалған жоқ барлығы босап шықты енді қылмысты болып отырғандардың қамалып отырғандардың барлығы қылмысты олар өз жазасын өтеп жатыр деді яғни түрмеде отырғандардың барлығы қылмысты қазақтар енді оған біздің араласуымыздың қажеті жоқ деп қазақты қытайға жығып берді қытайдың өтірік ақпаратын растады қытай лагерінде қазақ жоқ барлығы босайтындардың бәрі босап шықты деп жалған ақпаратты растады яғни қазақты сол кезде сатты ал енді мен болсам айттым мен нағыз ата жұрттың компьютеріндағы а, және ақпараттарды нағыз ата жұрттың басқа мүшелерінің телефондағы ақпараттарын қоспағанда мен өзімнің жеке телефонымнан дәл сол жерде отырып концлагерде отырған жүз мысалды айта аламын дедім бұдан байқаған шығарсыздар кімнің қазақтың қамын ойлап отырғанын ал кімнің қытайдың жа қытайдың қытайды қорап қытайдың қылмысын жасырып отырғанын содан байқай беріңіздер ал лагерьге шығып лагерьден босап келген мына аға бауырларымыз әбеке қарындастарымыз естеріңізге ала кетерсіздер 2019 мың лагерден жылдың күзінде лагерьден қазақтардың барлығы шығып болды ма болған жоқ па сіздер жақсы білесіздер ал ерла, ербол дәулетбектің сөзіменен соны салыстырып көріңіздер сонымен бірге Ө, біздің нағыз ата жұрттың ә, белді мүшелерінің біріне үнемі қысым жасап қытайдағы туыстарын қорқытып отырып ә, ата жұрттан шегін ә, нағыз ата жұрттан шегін деген ескертулер бола беретін бір жолы қытай үкіметінен мынандай ұсыныс түсіпті нағыз ата жұрттан шегін деп едік шегінген жоқсың ә, бірақта ә, біздің мына талабымызды орында тым болмағанда сонда біз саған тиіспейміз депті ондағы талабы ербол дәулетбек құсап істеңдер сол кезде біз сендерге тиіспейміз ербол дәулетбек тып тыныш шулатпай ақ істеп жүр ғой депті яғни ербол дәулетбектің жұмыс істеу тырнақшаның ішінде жұмыс істеуі қытай коммунистік партиясына ұнайды яғни қытай коммунстік партиясы ерболменен тіл табысып отыр деген сөз сонымен бірге а, мысалы ұйғыр ұйымдарына барып ұйғыр ұйымдарыменен байланыс жасау ол қандай нәтиже береді иә yeah, ұйғыр халқы біздің бауырлас халық түбі бір түркі халық діндес жақынымыз біз оны жоққа шығармаймыз менің жеке отпа, өз басым болсын ө, не болмаса нағыз ата жұрттың мүшелері болсын ешқандай ұйғыр халқымен біздің өштік қастығымыз жоқ бірақ та естеріңізде ма шетелдегі ұйғырлар тұрмақ осы қазақстандағы ұйғырлардың басқосуына барам деп серікжанның басы аяықбастауға қалған барлықтарыңыз білесіздер сотталып кете жаздады қаншама қиындықтар болды қаншама зардаптар шектік және соның зардабын осындағы біздің қолдаушыларымыз және қытайдағы отырған қандастарымыз соның зардабын тартты әлі күнге дейін тартып келе жатыр себебі біздің ата жұртқа нағыз ата жұртқа көптеген осы барысында көптеген кедергілер қиындықтар болды және біздің жұмысымызға қазірге дейін салқын тигізіп келе жатыр ал енді ұйғыр бауырларымызбен біз бірлікте жұмыс істеуге дайынбыз бірақ біз жаңағы құрылтай өткізгіш ә, трибунал өткізгіш ұйғырлармен емес негізі ұйғырлар бізді былтыр шақырған лондон конференциясына енді ұйғырлар оны лондон ә, трибунал деп атап жүр ғой ол трибунал емес ол енді негізі конференция соған бізді шақырған болатын былтыр наурыздың айының ішінде олардан төрт бес адам ә, бізден төрт бес адам болып ә, онлайн ә, кеңес өткізген болатынбыз ақылдасу жиналыс сол кезде олар бізді шақырған кезде ә, біз өзіміздің талабымызды айтқан болатынбыз ол талабымызда әсіресе мен өз аузыммен мынандай үш талап айтқан болатынмын бірінші ұйғыр трибуналы емес ол ұйғыр қазақ трибуналы болып аталсын себебі ұйғырлар қалай қиындық көріп қандай қырылып жатса қазақтарда дәл сондай қырғын дәл сондай қыспақ көріп жатыр сондықтан ә, бұл жерде ұйғыр қазақ трибуналы деп аталсын деген бір талабымызды айттық екінші талабымыз ә, лагерден шыққан адамдардың барлығының да ә, денсаулықтарында ақау бар адамдар ә, сондықтан бұларды ә, сол лондонға апарғаннан кейін құрылтайларыңыз өткеннен кейін олар енді трибунал деп айтып ғой трибунал өткеннен кейін емдетсеңіздер деген екінші талабымызды айттық үшінші талабымыз ә, көп мөлшерде ә, жіберуге болады ә, лагерьден шыққан адамдарды бірақ та көп мөлшерде ә, топ бір топ адам болып баратын болса бұған қытай үнсіз қалмайды қастандық істеуі мүмкін сондықтан ә, бұл кісілердің амандығына ерекше ә, көңіл бөлсеңіздер және күзетпенен жүретін болса деген талабымызды айттық біздің екінші және үшінші талабымызды олар ол орындамаса біз түсінер едік ол екі екі талабымызды орындамаса біз түсінер едік себебі соңғы екі талапты орындау үшін әрине кішкене күш керек қаржы кетеді ал енді біздің бірінші талабымызды да орындаудан бас тартқанда біз Себі, та біз одан яғни күдерімізді үздік олардан себебі олар ұйғыр қазақ трибуналы деп атаудан бас тартты олардың көрсеткен уәжі біз атауын атап қойдық жазуын жазып қойдық енді өзгерту қиын анау мынау деген сияқты болды содан біз айттық біз ойладық бір қағаздағы тек қана компьютерді шұқылап қалса өзгеретін нәрсені өзгертуге шамалары келмесе немесе оған құлықсыз болса сол ешқандай ақша кетпейтін ешқандай күш кетпейтін біздің ұсынысымызды талабымызды орындаудан бас отырса немесе ә, қазақ деген атауды атағысы келмей отыратын болса бұлар шығыс түркістандағы қиналып жатқан миллиондаған адамдарды қалай құтқарады шығыс түркістандағы қазақтарға қалай көмектеседі көмектеседі деген ә, сұрақтар туындады бізде соныменен ә, біздің үш талабымыз да орындалмады әсіресе бірінші талабымыз орындалмағандықтан қазақ деген атауды олар атаудан бас біз лондонға барған жоқпыз себебі қазақ деген атау аталу керек сонымен бірге біз сол лондондағы немесе еур, жақында еуропада құрылтай өткізген ұйғырт ұйымдарының және сол жердегі басшы болып жүргендердің кім екенін жақсы білеміз олар да қытайдан ақша алып қытайдың ымы бойынша жұмыс тынақшаның ішінде жұмыс істеп жүрген өтірік айқайлап жүрген ә, біздегі осы қазақстанда қоғамындағы көптеген маймылдар клоундар сияқты ә, рол атқаратын адамдар біз оларға өз ойдан шығарып жала жауып отырған жоқпыз сол ұйғыр ә, ұйымының шын үң, ұйғырлардың арасынан шыққан шын күресіп жүрген азаматтардың өздері бізге бұл ақпаратты жеткізді яғни ә, трибунал өткізгіш құрылтай өткізгіш ұйғырлардың барлығы да қытайдың жоспарыменен қытайдың зымиян қытайдың, қытайдың арамзалық құлығын орындап отырған яғни осы қазақпен ұйғырларды сатып отырған онымен қоса ендігі кезекте қазақтарды да қоса сатқысы келіп отырған қытайлардың жансыздары соны ұйымдастырып отырған адамдар аттарын атамай ақ ал енді тең теңімен тезек қабымен деп ербол дәулетбектің де дәл сол жерден табылуы ол аяқ асты болған жағдай емес олардың барлығына жем беріп ақша беріп оларды асырап отырған ар жақтағы пекиндегі отырған көкелері бір болғандықтан сол көкелерінің біртұтас мен барлығы бір жерден табылып бір жерден бас қосты ал оған әрине кейбір адамдар жағдайды білмей барды әрине бірақ тәп бол сол жағдайды білді және ар жақтағы ұйымдастырушы ұйғырлар оны өздерін өздері біледі не үшін істеп отырғанын бірақ ә, жай халықты алдау үшін а, және сондағы пекинде отырған көкелеріне біз жұмыс істеп жатырмыз деп есеп беру үшін және халықты алаңдатып халықтың назарын күрескер халықтың назарын басқа жаққа бұру үшін істеп отырған уақытты созу үшін осы арызданушыларды алдап отырған тек әншейін бір қитырқылық бұған біздің толық көзіміз жетеді ал енді былтыр сол ә, лондон трибуналына бармаңдар деген кезде бізді тыңдамай таң, қазақтан үш адам кеткен болатын оның біреуі денсаулығы көрімдеу болатын ол сол ә, еуропаның бір басқа бір мемлекетінен қара жұмыс тауып істеп жатқан көрінеді ал қалған екеуі әсіресе соның ішіндегі біреуі біреуін сол ұйымдастырушы ә, ойбай көке келе ғой деп ә, қадірлеп деген сияқты болып шақырып алып өздерінің жаңағы ә, сөйлетіп алып шаруасы біткеннен кейін лондондағы құжатсыз қашып келген босып келген ә, саяси ешқандай ә, документі статусы жоқ адамдарды яғни қаңғыбастарды уақытша асырайтын ә, жерге апарып тастаған одан одан қайта алмай соныменен жаңағы шақырған ұйғырларға мені қайтармасаңдар мен ақпаратқа шағамын, мен өзімді өзім терезеден лақтырамын деп жүріп қоқан лоққы жасағандай болып жүріп ұйғырлардан ә, жолына ақша ә, билет алатын билет алдырып жолына әрең қазақстанға жеткенін біз білеміз ал сол лондонға барған үш ә, адамның екеуі қазір қазақстанда ә, жырғап шалқып жүрген ештемесі жоқ ә, бірақ бір түсініксіз жағдай сөйте тұра өздерін далаға тастаса да сол адамдар қазірдің өзінде әлі бармаған кісілерді сол ұйғырлардың бас қосуына баруға үгіттеп жүр ал енді ол не үшін үгіттеп жүргені түсініксіз өзі, өзі қаңғып қала жаздады далада ендігі адамдарды да сонда апарып қаңғытып далада қалдырмақшы ма ал енді ә, біз ұйғырлармен ә, ә, тығыз байланыстамыз кімдермен тығыз байланыстамыз біз осы ұйғыр халқының еркіндікі үшін амандығы үшін тәуелсіздік үшін шын мәнінде ұйғыр халқының тілі үшін діні үшін салт дәстүрін сақтап қалу үшін яғни ел болып сақтап қалу үшін шын күресіп жүрген ұйғырдың нағыз күрескер ұлдары мен қыздарымен біз хабарласып отырмыз және олар олар бізге өздерінің білетін ақпараттарын айтып бөлісіп отыр біз де оларға қолымыздан келгенше ақпарат беріп білгенімізді айтып отырмыз яғни біздің арамызда ә, тығыз достық қарым қатынас ә, байланыс бар ә, және біз өзіміз сияқты шын күрескерлерменен күлес байланыс орнатып отырмыз ал жаңағы қытайдың құлшоқпары қытайдың маймылдарымен емес міне ә, осы болған жағдайларды ә, кішкене ә, түсіндіре кеттім енді ең соңында бір нәрсе есіме келіп отыр ә, оны да айта кетейін әлемге әлемдік ақпаратқа қытай геноцидін жеткіз ә, жеткіздім деп ә, бір рет құрылтайға барып ә, бір ұйғырлардың жиналысына қатысып ә, айта салу мен бүкіле жеткіздім де ол әрине ол ақылға қонымсыз біз нағыз ата жұд, қанша жылдан бері қаншама ақпараттарға бердік осы геноцид ә, жайлы бүкіл дүниежүзіне американың небір ақпарат үлкен ақпараттар келді нью йорк times келді nbc келді ә, еуропаның ақпараттар келді bbc тартып әл жазира келді швеция радиосы келді бізге корея жапонияның ақпараттар келді тайван ақпараты келді еркін ә, азия ә, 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 радиосынан қаншама қанша рет келді және күнделікті біздің ақпаратымызды ә, бөлісіп бі отыр ә, сонымен бірге біз қаншалаған дамыған елдердің үкіметтеріне хат жаздық ақпарат жібердік елшіліктеріне ә, ә, күнделікті ақпарат беріп отырмыз Ә, нақтырақ мысал келтіретін болсақ 2020 жылдың ақпан айының 25 бесі күні ә, серікжан біләш мен ә, тілек ниязбек үшеуміз ә, бір ай бұрын келісім бойынша алдын ала келісіп алғанбыз сол күні ә, ақпанның 25 күні астанада кездесіп еуропарламенттің он шақты депутатыменен ә, сол жерде екі үш сағат әңгімелесе отырып ә, бүкіл ақпараттарды қолына ұстатқан болатынбыз ол кездегі біздің ақпаратымыз 18 сегіз болатын сол 18 сегіз терабат ақпаратты қолдарына ұстаттық ә, сонымен бірге өздеріңіз білесіздер одан бұрын ә, сол жылы күзде ә, ма келген болатын помпеода осы екіге бөлінген отбасыны жолығатын болған кезде екігі бөлінген ә, мен кезігуін ә, біз ұйымдастырған болатынбыз және біз жіберген болатынбыз ә, ал енді осы 2022 жылдың жиырма ә, сәуір айының он төрті күні болса керек ә, америка құрама штаттарының ә, мемлекет хатшысының бірінші орынбасары узра зея менің кездестік осы алматыда ә, сол кездесуде мен ә, қытайда геноцидке ұшырап жатқан қазақтар жайлы айттым және ә, бүкіл қазақтың жағдайын айта келе Ә, бұдан кейін қытайдағы адам құқықтары мәселесін көтерген кезде қазақ мәселесін сол қытайдағы тибет мәселесімен ұйғыр мәселесімен тең дәрежеде көтерсеңіздер деген ұсынысымды айттым және алдын ала дайындап барған хатымды ә, да қолына ұстаттым сонымен бірге осындағы қазақстанда ә, аман қазақстанға жеткен консулагер куәгерлерін ә, ақш апарып емдетуге көмектесіңіздер деген ұсынысымды да айттым ә, менің осы айтқан сөзіме қазақтың қамы үшін сөйлеген сөзіме ә, сенбесеңіздер ә, біз, біз ә, ә, сол кезде бізбен бірге кездесуге барған лагерь куәгерлерінің атынан соғысымен кісімен дина нұрдыбайқызы да сол менің не айтқанымды сол жерде тыңдап отырды ә, динадан сұрауларыңызға болады ал енді міне біздің осындай осындай ә, ақпараттарға қанша жылдан бері беріп келе жатырмыз Ә, дүниенің төрт бұрышы әлдеқашан қытайдың геноциді жөнінде біздің нағыз ата жұрттың аузынан серікжан біләштің аузынан әлдеқашан хабардар болып біздің концлагерь куәгерлерінің және туыстары қамалған адамдардың арыздары арқылы берген ақпараттары арқылы бүкіл әлем біліп болған болатын оны бір белгіленген елге барып айтып қана сол жерде ғана мойындалады деген әрине ол ы ә, ә, ақылға қонбайтын сөз екені осыдан ақ белгілі айтпақшы бір нәрсе есіме келіп отыр тағы да екі жылдың күзінде ә, сол кезде біз жаңағы ербол дәулетбек өзінше лидер боламын деп ә, ата жұрт еріктілері деген ұйымды өз атына тіркеп алып ә, бөлініп кеткен кезде опастық жасап ал сол кездегі ата жұрттың тоқсан пайыздан астам мүшесі ә, мені қолдап ә, сол кезде біз өзіміз жаңадан нағыз ата жұрт деп аталып жұмыс істей бастаған болатынбыз ол кезде біздің ә, кеңсеміз офисіміз сайранда болатын ә, осы ақкенттен шығып ә, сайранға қарай көлік күтіп тұрғанымда ә, алдыма ә, бір джип кеп тоқтай қалды сосын кейін әрине ондай жап жаңа джип мінген адамның такси емес екенін ә, ойладым да жағдайды түсіндірейін деп ә, мен такси күтіп тұр деп айтып едім жоқ жоқ -жо, мініңіз жеткізіп саламын деп сөйтті Ө, сосын, ә, балдым, отырған, ә, жықтепен, ә, сосын мініп алдым ролда отырған сол біз қатарлы жігіт екен сосын әңгіме шығып ой бекзат мақсұтхансыз ғой мен сізді жақсы танимын деп менің кім екенімді сіз білмейсіз ғой енді мен айта кетейін мен жаңағы өзінше лидер боламын деп жүрген ә, жаңағы сендерден бөлініп кеткен ербол дәулетбектің ауылдасымын ә, соның кезіндегі сабақтасымын яғни класстасымын деп әңгімесін бастады а ол ербол дәулетбек ешқандай сабаққа да жоқ болатын ештемені де қақпайтын тіпті қытай тіліне де жұдай болатын яғни ешқандай өнер қабілеті ештемесі жоқ болатын ыыы бар өнер сол бір екі ауыз ғана ұйғырша білетін басқа ешқандай артықшылығы ешқандай ештемесі жоқ болатын ешқандай талантын да біз көрген жоқ болатынбыз сондықтан сол талас сабақтағы нашарлығына қарап біз оны қабілетсіздігіне қарап оны біз осы құрдастарға оны жаңағы жарты шелек деп атайтынбыз о ол жарты шелек неге әлім білмей қытайда қазақтың жоғын жоқтап жүрген намысын қорғап жүрген қытай коммунистермен шын күресіп жүрген ата жұртты неге бөлшектеп отыр адам деген өзінің әлін білмей ма әлім білмеген әлек деген осы деп өзінің көзқарасын маған айтқан болатын енді бүгін сол менің есіме түсіп отыр яғни жаңағы еуропадағы бір ғана құрылтайға қатысып бір ғана сөз сөйлеп бүкіл геноцидті мен аштым бүкіл айғақты мен жеткіздім деп кеуде қағуы сол ербол сияқты жарты шелектердің ғана қолынан келеді сол жарты шелектер ғана солай айтады біз ә, нағыз ата жұрттың мүшелері талай жылдан бер талай сынақтан өттік осы қандас бауырларымызды құтқарамыз деп ыстықтан ә, да суықтан да өттік отқа да түстік суға да түстік былайша айтқанда біз ө, бір құдайдың жәрдеміменен сүрінбей келе жатырмыз әлде де солай осы күресте табанды болып ары қарай жүре береміз ал енді айта кетейін дегенім ендігі сынақ біз неше жылдан бері сынақтан өтсек ендігі сынақ осы лагерь куәгерлерінің өздеріне тікелей келіп тұр әрине олар ө, лагерьде кезінде бір қиындықтан өтті бірақ енді еркін өмірде жүрген кезінде оларға тағы бір сынақ алдыларынан шықты ол қандай сынақ дегенде өздерін қорлаған жазықсыз қамаған иттің күнін көрсетіп денсаулықтан айырған намысын таптаған қорлаған қытай коммунистерінің немесе солардың табанын жалап ақша үшін соларға арын сатып отырған сатқындармен бірге боласыздар ма соларға еріп кетесіздер ма жоқ табанды түрде күресіп елдің қамын ойлап ұлт үшін жанын шүпірекке түйіп жүрген елім үшін жан пида деп жүрген күрескерлермен бірге боласыздар ма таңдау өздеріңізде ал сіздер ойламаңыздар сіздердің барлықтарыңыз кетіп қалсаңыздар біздің қылшығымыз қисаймайды себебі біз Сен аз, аз ғана сіздер сияқты адамдарға сүйеніп отырғанымыз жоқ бізді қолдайтын жалпақ қазақ бүкіл қазақпын дейтін азаматтардың барлығы бізді қолдайды ал енді сіздер біздің тобымызда болсаңыздар біз қуана қуана сіздермен бірге ары қарай күресті жалғастырамыз біз үшін емес келешек ұрпақ сіздерге қалай баға береді соны ойланыңыздар егерде қытай жаққа өтсеңіздер сол көп сатқындардың қатарын толтырасыздар және тарихта сатқындардың атымен ә, бірге аталасыздар ал сіздердің көрген қорлықтарыңыз ол ешқандай елеусіз болып қалады ал енді бізбен бірге болып күресетін болсаңыздар тарихта ұрпақтар сіздерді тарих келешекте ұрпақтар сіздерді күрескерлердің қатарында көретін болады сол күрескерлердің қатарына жазады сіздерді таңдау өздеріңізде ә, бұл таңдауды мен өздеріңе қалдырамын жақсы өз, осы бүгін сіздермен өз ойын бөліскен нағыз ата жүртеркіерінің жетекшісі бекзат мақсұтханұлы еліміз аман жұртымыз тыныш болып қытайдың қаны шеңгелінен қандас бауырларымыз аман есен босап елге ел қосылған жерге жер қосылған үлкен қуанышты үлкен жеңісті күндерде бас қосайық жақсы күндерде жолығайық аман болыңыздар